Қасқантай дейді мені жынды. Құрсын, маскаңды шешші, айналайын. Шеше алмайды екенмін. Азаннан кешке дейін маскамен жүреміз дейді так та, айналайын. Хотя прямой эфирде маскаларын шешіп отырыңдаршы, иә. А, Әйтеуір қатып қалмасаң болды, жарайды, отырсаң отыра бер. Қалайсыңдар? Жақсы. Не қылды, далада жүрсің бе? Иә. Болған шығарсың енді, айналайын, кірші, еш құрсын. Кіре алмайды екенмін. Бұны мен ерегіскім келіп тұр, айналайын, кіре алмайды екенмін, үйте үйте алмайды екенмін, бүйте алмайды екенмін деп. А, Блин. Шеше алмаймыз. Жындымын, қобалжып тұрған несі? Қобалжып жатқан жоқпын. Мынау вообще ұрысқысы келіп тұрған өзің не? Мен де құттықтасаңшы. Не қылды, не істедің? Не болды? 3 январьда туған күнім болды. Құдай, тек бәрін тек туылыпсыңдар да осы айда. Январь. Январь дей ма? Қазір қандай? Ойбай, сен атам заманда болған ғой туған күнің. Ау. Бопты, құттықтайын. Атың кім? Сәулет. Не болып кетті? Ал, Сәулет, айналайын қарындасым. Бір ай, 1,5 ай өтіп кеткен туған күніңмен. Денсаулығың мықты болсын, жақсы, шынымен. Өткен туған күніңмен шын жүректен құттықтаймын. Бүгін өзі не болды, өзі бір сазды әуен бағдарламасы болды ма? Ақ тілек пе еді, не еді, радиодан беретін еді ғой. Сізді құттықтаушы немерелеріңіз әшөк, пәшөк, шашөк дей салады ғой. Сондай не басылды. Ата-анадан әзілдер бар екен осындай. Иә, нервімді ойнатпай тұр, иә, айналайын. Тілегімді айтып алайын. Сол, Сәулет, айналайын, туған күніңмен өткен. Денсаулығың мықты болсын. Қаншаға толдың? Айтпайыншы. 17, 17. Е, бір ебедейсіз қыз екенсің бар ғой, бір салып қалғың келіп тұр бар ғой. Қаншаға толдың, құрғыр? 17. 17. 17-нің екеуін жаса деп андай. Вообще математикаға жоқсың ба? Ойнап жатырмын. 12-нің жаңағы 86, 90 жаса. Мыңға кел. Сосын? Сөйтіп әруақ болып кетсе андай. Бүйтіп ана. Адам мыңға келсе не болып кетеді екен деймін да түрі. Сол үшін ақ қояйын. Құрсын мен. Сол бар тілерім, айналайын, бақытты бол, денсаулығың мықты болсын, ата анаңның осындай красавица қыз болып жүре бер. Әумин. Иә, туған күннен туған күнге аман есен жете бер, денсаулық мықты болсын. Ешқашан ауырма. Әумин. Иә. Болды енді, кір үйге. Түн болды ғой, айналайын. Жатшы, құрсын. Давай. Дальше некуда. Давайте. Жаным, давай. Бір демалып алшы. Бір ұйқың қанбай қалған сенің, мен че-то бір не санамыз. Бір плотно ұйықтап, тұрып бір сүт ішіп алу керек болып тұр. Светтеріңізді қосып, отырыңыздар. Привет. Привет, қалайсың? Жақсы, өзіңіз? Жақсы. Не қылды, сенде де свет жоқ па? Біз свет қосуға лень. Е, бір экономдап қойған кісілер екенсіңдер. Е, айналайын, каспийлеріңе светтің ақшасын жіберейін, қосшы, е. Қосылса. А? Жас. Причем, айналайын қарындасым? Адам құсап сөйлесейікші. Хорошо. Не? Қалай қостың светті? Сестренкам басты ғой. А, күшті. Қалайсыз? Жақсы, өздерің қалайсыңдар? Жақсы, шүкір. Бірінші рет кіріп тұрсыз ба? Жоқ. Бұрын кіргем. Бұрын кіргенсіз ба? Есіміңіз, қай қаладансыз? Әйгерім, Шымкенттен, но Алматыда тұрамын қазір. Оқу ма? Оқу. Қайда оқисың? Так, колледжде оқимын. Ой, молодец. Атуда ма? Мхм. Қай курссың? Бірінші курс. Енді түстің бе? Мхм. О, күшті. Алматының сондай нелерін енді, дәмдерін енді сезініп жатыр екенсің ғой. Жоқ, мен Алматыда бұрыннан тұрамын, просто бұрын көшіп келгенбіз. Шымкентте туылғанмын. А, кәдімгі отбасыңмен Алматыда тұрасыңдар ма? Қай жақта тұрасыңдар Алматының? Алматының там автоЦОН бар ғой. Қай дом, қай дом? Оны білу қажет емес. Домофоныңды айтса, қарындасым, домофон. Все, все. Шықшы балконнан десе. Құрсын. Басқа әңгімеден мен отырады қазір. Не істеп жатсыңдар? Не ұйықтамай жатсың? Сәресін күтіп отырғанбыз. Ой, қабыл болсын, ниетіңіз қабыл болсын. Сізге де қабыл болсын. Жалпы, достар, ауыз бекіткен кісілерге ниеттеріңіз қабыл болсын. Құдай жеңілдігін берсін кәдімгідей. Негізі ол тез өтіп жатыр, иә, ауыз бекіту несі. Тез өтіп уақыты ма? Мхм. Енді иә, мынау че-то жылдан жылға негізі вообще бір уақыт, қазір вообще негізі уақыт тез өтіп жатыр ғой, байқайсыздар ма? Иә. Баяғыда бір кәдімгідей бір күн, кәдімгі бір күн еді ғой. Қазір бір күн бір күн болып қалды да. О. Көрдің бе, күшті түсіндіремін. Баяғыда бір күн бір күн еді да, Қазір қазір бір күн бір ақ күн ня кетіп өтіп кетеді. Баяғыда ня деп өтетін, қазір ня кетіп қалады ғой, иә. Атаңа ертең 5-6 жылдан ұйқымыздан тұрып, бір пиала шай ішіп, қайтадан ұйықтап қалмасақ болды. Дұрыс. Қалай саған әзіл? Осы өтпеді енді. Бұл өтпеді ма? Өтпеді. А, болды. Пранктар. Лучше пранкім түсіріп, ырғындамай, сөйтіп жүре бермеймін ба? Иә. Ол дұрыс болып тұр ма? Ол дұрыс ау. Сор, тегі бір адамның тегі несіне қарамайды екен да, көңіліне тегі. Иә, ағай, күшті дей салу жоқ па тегі? Айналайын, 2,5 мың халықтың алдында өтпей қалдың, айт, иә, бәрін айт, құрсын. Мен сізді, ағай, негізі танымайтын едім, мынау қазір подписаться етілдім дей сал, иә. Не түсіресің десейші, құрсын, керек емес. Ең бұрыннан. Ой, сіздің пранкіңіз өтеді ғой, главный. Керек емес. Адамды жаман өпкесін қара қазындай қыласыңдар ғой, иә. Ойбай, өтеміз. Енді қарапайым халық не ойлайтын болды? 2,5 халық адам көріп отыр. Қарапайым халық ойламаңыздар ештеңе. Керек емес. Әлдеқандай болып қалдыңдар ғой тегі. Ойбай. Не бір тегі жоқ қой, өтпеді, мә, не істейсің? Ашты шындық сен. Ойбай, ашты шығындық деп тегі астарлы ақиқатты Динаның қасында алдында отырсың ба, айналайын, қойшы, керек емес. Болды. Керек емес. Қазір киімдерімді жинаймын да, төркініме кетемін десе, бітті десе, бала менде қалады. Бұл да өтпеді. Ажырасып кеткен саған, короче. Иә, бопты, қарындасым, айналайын, ниетіңіз қабыл болсын, қайырлы түн, аман болыңыз. Давайте, Түркістанға келсе. Иә, барамын, Алла қаласа, достар. Бір Түркістанға барып, жақсылап бір әдемі, күшті пранк түсіріп қайтамын.